Қуанышбек Алпамысовтың аспаз болып істегеніне 8 жыл. Ол бұл мамандықты көкшетаулық кәсіпкердің қол алған жобасы аясында меңгерді. Қазір дәмі тілі үйірер тамақтың түр-түрін әзірлейді. Әрине, басында қиын болды. Әріптестерімен жазу арқылы сөйлесетінбіз. Барлығы қолдау көрсетті. Түсініспен қарады. Қазір үйреніп кеттік. Бәріміз бірдейміз. Жүктеме де тең. Ұжым жақсы. Маған ұнайды. Жалақым да көңілімнен шығады. Жоба бойынша есту сөйлеу қабілеті нашар жандар серіктестікте аспаздықтың қыр-сырын үйренеді. Кейін өздері қалап жатса, әрі қарай жұмыс істей береді. Сондай-ақ Көкшетаудағы колледжде тегін білім алу мүмкіндігі бар. Бұл жоба маған сенімділік берді, қоғамда еркін бейімделуіме септігін тигізді. Қазір аспазшы емеспін, дегенмен бұл жоба менің өмірімді өзгертті. Әрі қарай оқуға құлшыныс пайда болды. Өмірлік сергіммен де осы жоба аясында табыстық. Серіктестік жүзеге асырып отырған жоба бойынша осы уақытқа дейін 45 адам оқу курсынан өткен. Оның 12-сі осы ұжымда жұмыс істеп жатыр. Қалғандары басқа қалаларда, өзге ұйымдарда еңбек етіп жүр. Ізгілікті жобаның авторы Елена Машинская оқимын, үйренемін дегендердің бірде-бірінің бетін қайтарған емес. Социальное предпринимательство – это не благотворительность. Әлеуметтік кәсіпкерлік қайырымдылық емес, бұл үлкен жауапкершілік. Мүмкіндігі шектеулі жандарды жұмысқа бар ынтаңмен алу қажет. Кейін олардың жетістіктерін, жүздеріндегі қуанышты, жұмыстың нәтижесін көру сөзбен айтып жеткізе алмайтын бақыт. Қорықпау керек, себебі әлеуметтік кәсіпкерлік қазіргі қоғамға қажет. Бұл жобамен шетелдіктер де таныс. Бірнеше елдің аспазшылар қауымдастығы өздерінде осындай игі істі қолға алмақ ниетте. Ал Көкшетаудағы жоба жалғаса бермек. Ермек Елберген, Данияр Жұмағұлов. Көкше ақпарат.